кеңшілер сая бағы. Подписаться басай, лайк басай, достар. Кеңшілер сая бағы. Өзім бір екінші рет кіріп отырым. Кезінде бұл сая бағы центральный болған дейді. Амандаспасам, кешіріп қойыңыздар, ассаламу алейкум. Мен шорт түсірсем, амандаспай риск түсіре беремін. Міне, япончам. Шишуа, шуа, фифиа. Мұғыр бар ма? Япон, япон. Соңғы уақыт неше түрлі тілдер үйренгім келеді. Да, осында мәңгілік ұйқыда біздің серіктестеріміз жатыр. Бұл ескертіш үлкен қайғының және бүкіл әлемдегі баянды бейбітшілік сенімінің белгісі. Достықпен ұғынған үшін Кентау қаласының тұрғындарының шын жүректен алғыс. Жапон соғыс ардагерлерінің зейін қоғамы, бір түрлі мурашки по коже дей ме? Так, давайте кішкен қыдыр шығайық, мен өзім бірінші рет қыдырайын деп тұрмын. Осы Кентауда. Ой, мына жер. Екінші рет келіп тұрмын. Біз келдік, мына жерге отырдық та кетіп қалдық. Как раз ең басында квартира іздеп жүргенде. Естеріңізге салайын, менің есімім Асан. Осы біліп жүремін қалаушысымын. 2013-тен бері осы жылы қазан айында 10 жыл болады екен мен канал жүргізгеніме. Сол. Мен жалпы туристпін. Неше түрлі қалаларға аралап. Өйлесін табаласыздар сіздер. Кім? Қыз. Бір жерінде қыз. Кедергі жасамаңыз бізге. Кезінде орталық парк болған дейді. Ана, орталық парк, қазір орталық парк. Центрі көшіп кетті. Мен неше түрлі парктер қыдырып, сонау 19-дан бастап, неше түрлі тәжірибе шүгір жетеді. Атыраудың күн 45-40 градуста түсіріп сам. Яқында парксың енді. Өскеменде түсіргем. Қайықта түсірім да. Ісінде жоқ үш. Әдемі болған кезіне қанырық баламды. Халық саны аз Кентауда. 70-ақ мың. Мұна жер күшігім, күйіп тұрған жер күшігім. Қала вроде заброшка емес. Бір адам көріп тұрған жоқ біз. Бұл әскірсен енді жәдетін кешке бар болатын болар енді. Бұл жақта гректер тұрған, мен видео орша сөйлеп, осылай еркіндікпен орша сөйлеп білсем ғой. Мен шетелден көретін етті өзі. Бірақ қазақ тілін дамытып, қазақ тілін шешініп, қазақ тілін патриот біз ғой енді әлімізді біз міндеттіміз ғой патриот болуға шыны керек. Өз елім сондықтан мен қазақ тілін қазақша сөйлеме. Сондықтан қазақ тілін контентін қолдау үшін лайк керек, подписация керек. Кентаулықтар, мен артық бірдеме айтсам, кешіріп қойыңыздар. Мен енді туристпін, мен сыртынан бақылаймын. Мен анализирмен сейді қалаға келемін, ұзаққа мен анализирмен сейдем, сейді өз қаламен салыстырам, Атыраумен. Әр жердің өзінің сразу айтын плюстері, минустері бар. Күйіп тұрған жүрегім ауыратын, ауыр көріп. Аңғарыңыздар үшін, не өк өттім өз жүрегі көзі, аз шыққысы келеді. Олау, не? Әкеман. Мен жері әдемедір сұлып олдырып, күшті дүрдік. Мен түсіп кетуі қалдым, мен дейтін, андай екен. Дүркіліп тұрған жер, мен жерді бірден бар екен. Жасай ма? Еба. Сәлеметсі. Бұл жұмысшылар болып жасып, мен ойлақ балған ба, мен ұмақаны. Сіздер жұмысшылар сұрар ма просто? Заказ бермақсың ба?
жок, туристпин го, кыдырып жүрмүн. Паркты видеого түшүрүп жүрмүн. Сиздер тазалыкта жумуш жасайсыздарбы? Энди. Кезинде күчтүү кайнап турган жер болгон болор да мына жакта. Кезинде бул центральный парк болду го, э? Центральный паркка бурунку эски парк. Я. Союз паркка. Жок, по-моему, жакында ана центральный парк жакында салды деди го, или көп болду мунун салганына? На парк жалко, бір қанырақ болды бірем, бірем, видно. Бұл парк, зор парк. Су айтам, күшті бірем. Қарапсыз болды, су болмай. Су болғанда парк қо бұл. Акимат ақша бөлгенде, да? Искусственный су әкелсе болады қандай? Түркістанға беріп атырға солға. Солға, солға. Бәм, мына жер су болып, әдемі болатын еді. Құстар келді. Біз местныйлармен сөйлестік. Иктикан сөйлестік, сөйлескенде жоқ қой. Әңгіме айттық. Көшім. Кеттік шағы сірек. Туристпін де жаңа айтам, да? Өз, жоқ енді. Туристпіз ғой енді. Реально шынына келгенде. Бір Кентауға мен қыдыруға келдім десем, мені бәрі бір бастасамайтын адам сияқты көреді. А то өтір шоу көттік қорғанын айтын, квартира іздегенде. Қонақ үй бар, бірақ қалта көтермейді. Қонақ үйді ең арзан 10 мың теңге. Осылай өзі шаман демей мен де. Бір күнде 10 мың теңге. 50 мыңға бір шикарный тап. Қанырақ болған жер ғой деген. Жалқыны болды ғой. Қарымы, ше не болған ба? На жерден кіретін жер бар. Жалқы. Бұл видеоның атын не деп қоям мен, кентауықтар? Қанырақ болған парк дейін бе? Аңарыңызды түмін қаралмаған ғой. Осы Кентау қаласы мәңгілік есімде қалады. Мәңгілік жүрегімде қалады. Жалпы Кентауда плюстер бар. Үйлерін бәрін әппәдем болдырып отыр. Көріңіздер, әлі бір адам көрген жоқ, қыдырып жүрген. Бас кірсең, ауа райы ыстық болар енді кешке қарай таңылса. Парк қанырақ болды дегенге вообще біртүрлі күмән. Мәссе ғой. А? Мен қараңыздар. Шикип, мына жер. Күшті жерден жер бассейн болған вообще. Кейін московское обеспечениеде болған қала дейді енді СССР-дің кезінде. Яғни Москваның былай баласы болған ғой былай айтқанда. Қазір енді Түркістанның баласы болып кетті, бірақ Түркістан өзіме жетпей жатыр деп жатыр. Так, мына жер. Наконец бір адамды көрдік үйті ғой, мамасының ортаған бар. Қалдырып жүр бар. Болды. Әнжер әдемі көрдің осы, әнжер әдемі де арғын өп жүр болды. Шанырақ. Біліп жүрегімге жазылып, мына видеоға лайк басып, кейде андай тыныштағым келеді, тұрамын мына жақын жерде үй алып, кейде деп мына жерге келіп бір музыкалық кешке қарата қосып развлекать етіп, акиматтан рұқсат сұрап алып деген сияқты. Кентаулықтар неткім келді, бірақ жаспын ғой енді, зачем ондай ерте ғой, ондай
Ала тала беріп атса, бір 60 қартық шақта өткізуге болады мына жақта әрі. Топ тыныш қала көрмейміз. Так, біз отыра тұрамыз, сосын ары қарай уже саяхатымызды жалғастырамыз. Ал сіздер лайк басып, подписаться басуды қатты сұраймын.